Әңгіме басталмас бұрын арнаға тіркеліп, жаңа хикаяларды бірінші болып тыңдаңыз. Бір күні жұмыстан шаршап келемін. Үйге кірсем, жарықтың бәрі жанып тұр. Ас бөлме, дәліз, тіпті ваннаның шамы да сөнбеген. Қай жаққа қарасам да жарқырап тұр. Өзім іштей, келін тағы да ұмытып кеткен шығар деп ойладым. Үйлердің қызы ғой, әлі бәріне бейімделіп болмаған шығар деп сабырға тарттым да, ішімнен қазір айтам деп үнсіз жүре бердім. Бірақ жарық қана емес, краннан аққан су тастай боп сарылдап жатыр. Тап-таза суды далаға тастап қойған. Қол жумаған, ыдыста жумай жатқан сияқты. Ашып қойғанда кетіп қалғаны көрініп тұр. Кранның астында шелек те жоқ. Ештеңеге пайдаланайын деп жатқан түрі байқалмайды. Су босқа кетіп жатыр. Мен үндемей жуынатын бөлмеге кіріп суды жаптым. Неге екенін білмеймін. Сол сәтте жүрегім бір тітіркеніп кетті. Үй деген біреудің емес, бәріміздің ортақ ортамыз ғой. Жарық, су, жылу бәрі өздерінен келіп тұрған жоқ. Әр нәрсенің артында шығын, төлем, еңбек бар екен жас адам кейде байқамай кетеді. Бірақ мен ішіме жымырып әлдене айтқым келді. Кешкі шайға отырғанда жай ғана: "Қызым, жарықты сөндіріп жүр, суды да босқа ағызба" деп жұмсақ айттым. Сол кезде келін басын көтеріп, еш қысылмай: "Ой, не болды сонша? Ақша жетеді ғой. Қалдырып кетсем не болыпты?" деп шап берді. Сол сөзді естігенде жан дүнием білініп кетті. "Менде ақша жетеді" деді. Ақша жетсе бәрін ысырап қыла беруге бола ма екен? Ақша жетуі ертең де жете береді деген сөз емес. Қазір бар дүние ертең жоқ болуы да мүмкін. Тіпті ақша ғана емес, табиғаттың өзі де сарқылады. Босқа ағызылған судың әр тамшысында үлкен мән бар. Мен үндемей қалдым. Ары қарай таласпадым. Ертең өз басына түскенде түсінер деген ой келді. Бірақ жүректің түбінде бір салмақ пайда болды. Біресе ренжімін, біресе түсінгім келеді. Жас қой, тәжірибесі аз. Бірақ айтқан сөзінің салмағы ауыр тиді. Содан айлар өтті. Ай сайын квитанция келеді. Бұрынғыдан 2 есе қымбат. Жарық пен судың шығыны көбейген. Бір күні квитанцияны қолға алған сәтте өз көзіме өзін сенбедім. Төлем мөлшерін көріп, жүрегім шымырлап кетті. Міне, нағыз шындық. Сол қағазды келіннің алдына қойдым. "Қара қызым" дедім жай ғана. "Ақша жетеді дейсің, міне есеп." Келін біріншіде салғырт қарады. Бірақ санын көргенде іші біртүрлі болды деймін. Түрі өзгеріп кетті. Бұрынғыдай сөз қайтара алған жоқ. Әр нәрсенің есебі барын енді түсінгендей. Сол күннен бастап келін үйге басқаша қарай бастады. Жарық жағып кетсе, 2 минутта барып сөндіріп келеді. Су босқа ақса, дереу жаптырады. Краннан тамшы тамса да бірден әкеп, шүмегін жөндейік деп айтады. Мен кейде байқатпай қарап қоямын. Алғашқы кезде ұмытып қалса, дереу өз-өздерін түзеп алып жүргенін де көрдім. Ішім жылып кетеді. Өйткені ол да үйреніп жатыр. Сабақ бірден берілмейді. Көріп, сезіп, шығынды білгенде ғана ақыл орнығады. Кейде екеуміз отырып шай ішеміз, әңгіме айтамыз, үй, бала, тұрмыс жайлы сөйлесеміз. Сондай сәтте келін өзі айтады: "Шешей, бұрын бәрі өздігінен келеді деп ойлайтынмын. Қазір әр тамшының да бағасы барын түсіндім." Мен күліп қоямын. "Түсінгеніңе шүкір балам. Үй деген бәріміздің ортақ тірлігіміз. Бір-бірімізді аялап ұстасақ, бәрі жақсы болады." Содан бері үй өзгеше. Үйдің жылы да басқа, ниеті де басқа. Су да босқа ақпайды, жарық та тектен-текке жанбайды. Кейде келін тіпті маған ақыл айтады: "Шешей, мына шамды өшіріп қояйық, босқа күйіп тұр" деп. Сонда ішімде бір қуаныш пайда болады. Әр адам қателеседі, бірақ бастысы түсіну. Бастапқыда менде ақша жетеді деп шалқақтаған келін қазір үнемнің мәнін өзі айтып отыр. Үйренді. Бұл үлкен жеңіс. Әр отбасыда осындай кішкентай, бірақ маңызы зор жағдайлар болады. Біреу сөзбен түсінеді, біреу тәжірибемен. Біз тек ренжімей, жақынға сүйіспеншілікпен үйретсек болды. Үй, отбасы, тіршілік бәрі сабыр мен мейіріммен ғана қалыптасады. Міне осы оқиға әлі күнге дейін есімнен кетпейді. Бір қағаз, бір квитанция бүкіл көзқарасты өзгертті. Ақша жетсе де, табиғат жетпей қалуы мүмкін. Үйге жанашырлық жүректен басталады. Сондықтан қазір мен келініме кейде жай ғана қарап күлімдеймін. Ол елемейді, бірақ мен оның өзгергеніне 1000 мәрте қуаныштымын. Тіршіліктің шынайы мәнін түсінген адам үйдің де, елдің де ырысы.
Бір күні кешкісін терезеден сыртқа қарап отыр едім. Қысқа қарай суық күшейіп келе жатыр. Желтоқсанның салқын тынысы терезенің әйнегін дір еткізгендей. Сол сәтте келім қалың киімдімгеті дүкенге бара жатыр екен. Шамамен 5 минуттан кейін қайтып келеді. Қолында пакет, ішінде шәй, қант, тағы бір-екі керек зат. Үйге кірген бойда есікті ашық тастап, ішке кіріп кетіп барады. Артынша ойланып, қайтадан шығып есікті тарс етіп жапты. Есіктің тесігінен суық жел ішке ұратын. Бұрын ондайға мән бермейтін. Ал қазір өзі байқап, өзі түсіп жатыр. Мен оның осындай ұсақ түйекті де аңғарғыш бола бастағанына қарап, іштей сүйсіндім. Бір күні шәй үстінде әңгіме қозғадық. Мен жай ғана: «Қызым, сен алғаш келгенде жарықты да, суды да ойламай жүретін едің. Қазір тіпті менің өзіммен де ұқыптысың», дедім. Ол күліп жіберді. «Шешей, сол квитанциядан кейін басым қатты. Бір айдың ішінде ақыл кіргізді. Оған дейін бәрін тегін секілді көретінмін. Тіпті үнем деген сөзді естісем, сонда не, қиналып жүрме деп ойлайтынмын». Мен оған мейірлене қарадым. Үнем деген қиналу емес, көрегендік. Бүгін үнем деген ертеңгі қор. Ол басын изеді. Сол сәтте біздің арамызда бұрын болмаған түсіністік пайда болғандай көрінді. Бұрын ара-арада бір-бірімізге іштен ренжіп қалатынбыз, ал қазір күліп отырып сөйлесеміз. Бірімізді біріміз толық түсініп отырмыз. Келесі айларда тіпті қызық жағдай болды. Бір күні үйдің жарығы кешкісін қайта-қайта жанып тұтатындай белгі берді. Шам әлсіз, дірілдеп тұрады. Бұрын болса келін үстеріне шығып қалды, әлі жанып тұр ғой, бәрібір жұмыс істейді деп жүре беретін. Бұл жолы ол: «Шешей, лампаның күші төмендеген, энергияны босқа жеп тұр. Ертең базарға барсақ жаңасын алайық, үнемді түр болады», деп өзі ұсыныс жасады. Мен таңырқап күлдім. «Көрдің бе балам, үнемдеу санадағы мәдениет. Кісі бір түсінсе, өздігінен жақсара береді». Біз бірге базарға барып, үнемді шам сатып алдық. Үйге келіп орнатып қойдық. Шам жарқырады. Бөлме кеңіп сала бергендей болды. Содан кейін келін өзі үйдің әр бұрышын қарап шығып, қай жерде артық шығын бар, қай жерде ысырап барын аңдай бастады. Бір күні тіпті: «Шешей, судың жылытқышын түнде көп қоспайық, энергия жейді. Таңертең ғана жарап қалады», деді. Мен үнсіз күліп, шәй үстінде оның ақылының өсіп келе жатқанын тамашаладым. Күндер өтті. Бір күні біз ауылға қонаққа бардық. Ол жерде де келін бұрынғы әдетін қайталаған жоқ. Асханаға кіргенде плита қосулы қалып қойғанын көріп, дереу өшірді. Суды босқа ағызғанды көрсе, «Жабайық, бекер кетпесін», деп өзі айтады. Ауылдағы үлкендер оған риза болды. Бір жеңгесі: «Әй, келінім жақсы екен», деді. «Бәрін аңғарып, үнемдеп жүр». Мен мақтанышпен: «Иә балам, үйренді, әбден өзгерді», дедім. Келін ұялып күліп қойды. «Бұрын мен», деп сөзін бастай бергенде, жеңгесі жымиып: «Бізде жас кезде сондай болдық. Уақыт үйретеді». Бәріміз күлістік. Сол сәтте мен бір нәрсені анық түсіндім. Адамды ұрсып, сын айтып, ұялтып емес, көріп түсініп, өмірден сабақ алуға мүмкіндік беру арқылы тәрбиелеуге болады. Келіннің өзгерісі айтқан сөзден емес, көрген өмірден, сезген жауапкершіліктен. Кейде түнде үй ішіне тым-тырыс үнсіздік орнаған шақта ойға батамын. Терезенің сыртында қар баяу ұшып, шамалы жел есіп тұрады. Үйдің ішінде жылы, жарық. Келін бала бөтпесін тербетіп, бесік жырын күбірлейді. Барлығы бір-біріне үйлескендей, асықпай ағып жатқан тыныш өмір. Сол кезде өзімштей. Бір кезде жарықты өшіруге ерінген сол қыз, бүгін үйдің жылуында, энергиясында, тәрбиесінде сақтап отыр. Адам осы емес пе? Уақытпен өзгеру, үйрену, толысу, бәрі тіршіліктің диірмені. Мен соған шын қуандым. Әлі талай нәрсе үйренер. Біз де әлі талай ақыл айтамыз. Бірақ қазір оның жүрегінде жауапкершілік бар. Үйдің құнын, тіршіліктің бағасын түсінген. Бір кеште келін шәй құйып отырды да маған бұрылып: «Шешей, сол күні сіз үндемей қалдыңыз ғой. Ұрысқан жоқсыз, айқайлаған жоқсыз. Сол тым ауыр болды маған. Сол үнсіздік қатты ойландырды», деді. Мен оған қарадым. Өкпе де жоқ, наз да жоқ, тек сыйластық. Кейде үндемей қалу ең қатты сөз. Сен өзің таптың жауабын. Ол басын изеді. Біз солай шәй іштік. Әңгімеміз ұзаққа созылды. Үй іші тыныш. Терезе сыртында қар әлі ұшып тұр. Үй жарық. Су бостан босқа ақпайды. Ысырап жоқ. Тірлік бар, тәрбие бар, түсіністік бар.
Ең үлкен жеңіс адамның өзгеруі. Ең үлкен байлық сана мен жауапкершілік. Үйдегі жылу тек батареядан емес, жүректіден.